Ал біз түнделетіп шықтық үшеуміз. Апаны алып кетеміз қазір. Опа. Жол деген. Ей, жүр, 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 тоқтама. Тоқтама. Далада қараңғы. Опа. Бір балшықтың үстінен өттік. Мінекей. Ал біз қайда барамыз? Аяла, сен көрінбей қалдың. Тәбішкең жанып жатыр бірақ. Аяла, сен қайда шықтың? Фонарик жанып тұр. Фонарик жанып тұр ма? Көрінбей қалып жатыр ғой. Сосын жап, мынаны жапсайшы, алдыңды жап. Біз түнделетіп үшеу едік, қазір төртеу болып бір жаққа барамыз, достар. Ал достар, қайырлы кеш болсын, қайырлы түн болсын. Біз қызым бар, балам бар, бәріміз түнделетіп жорыққа шықтық. Бізде тағы төртінші адам бар. Қазір көресіздер кім екен? Қайда шықты деп ойлайсыздар бізді? Мен. Ал достар, қараңғыда біз әлі келе жатырмыз. Біз енді үшеуміз, біз төртеу болдық. Біз қайда бара жатырмыз? Достар. Біз жақындап келеміз. Мама, сен жұмыс кеттің ғой? Мен жұмысым ба? Иә, иә, шықты. Міне, төртінші адам. Біз төрт адам болып келе жатырмыз. Мынау менің жұмысым. Мама, мынау әнесі күтіп баратыр. Біз қайда келді деп ойлайсыздар? Енді ауылдың кісілері біледі. Ал білмейтін кісілер, ойларыңыз жаза кетіңіздер. Мынау менің жұмыс орным. Мынау менің қызым. Аяла. Жүр, ана жақтан кеттік. Ой, ана лестница. Лестница, лестница, лестница. Мысық жүр мына жақта. Ал біз келдік. Мінекей. Достар, біз ауылда киноға келдік. Бүгін біз кино көретін боламыз. Біздің ауылдың сахнасы мынау новыйдан лед экран деген. Сонымен енді осы лед экраннан кино көретін боламыз бүгін. Мына жігіт түсінбей жатыр. Қақа келдің деп, иә, балам? Біз көп біз болып тұр ғой. Түсіп жатсыз. Жұлдыз боласыз ертең. Иә, балам? Жан жақтың бәрі қараңғы. Статус былай тұрсын, ютубтан шығасыздар. Қазіргі ардақ салыстырма, кәдімгі серьезный жігіт болады. Да? Иә. Енді ниет бар ғой. А, бәсе, бәсе. Иә. Фатиха сүресін я сейчас наизусть знаю. А сен, значит, уағыз да тыңдайсың, е? Уағыз тыңдаймын, да. Да? Иә. Ё-моё. Мен сені 5 жылдың ішінде бір кореец жігіт ұстап алған шығар деп ойладым. Сен менімен қайтарасың. Кетем онда. Одан да шалымды салып кеткен мына қара шаңырағы мың есе артық. Өмір сыйладың, мәпеледің, ұл қызыңды жетеле. Ал осымен кино бітті. Енді біз қайттық үйге. Не болды, жыладыңдар ма? А, Аяла, жүр, кеттік. Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Ал енді қайт. Ей, қызым, ай, бұзық бұзық. Ал қайтайық. Бүкіл елдің бәрі киноны бітіріп, бір жылап, сонымен серуендеп, жаяу қайтып бара жатыр. Мына қыз әбден іші пысқан қыз ғой, алдыға түсіп алып жүгіріп жүр. Аяла, не болды, кино ұнады ма? А, ұнады ма? Түсіндің ба? Ал ауылдың көрінісі мынау. Бізде кітапхана. Ой, мына қыз кинодан әбден іші пысқан қыз ғой. Кинодан шығып, әлі жүгіріп келе жатыр, әлі жүгіріп келе жатыр. Үйге дейін жүгіріп барасың ба сөйтіп? Үйінде дейтін нәрсенің бәрі толып тұр. Толып тұр ма бәрі? Шоколад. Бізде Аяла сүт жеді. Ай, үйде бар ғой, үйде сүт. Білемін ғой, сүт бар екен. Сүт ғой, мына екен ғой. Ал достар, біз енді киноға барып келдік барлығымыз. Дала салқын екен, жаурап кеттік. Келіп алып, енді шай ішіп отырмыз. Кинодан кадрлар салатын боламын, ойларыңызды бөлісіңіздер. Өте оңай кино болмады негізі. Фильм астары ауыр. Ауылға Нан енді жеп келіп жатыр. қоясың. Рекламасын естіп жатсақ та. На, жеп қой. Аяла, саған бірақ қызық болды ма? А? Түсіндің ба? Түсіндің ба? Түсінген, түсінбегенін білмейміз енді. Аяла әйтеуір дедектеп үйге дейін жүгіріп келді. Нанның қандай емес. Келесі видеода енді жолыққанша.